Оралда құтқарушылар мен полицейлер күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Өткені тәжірибе көрсеткендей, мереке күні оқыс оқиғалар мен тәртіп бұзушылық деректері көбеюі мүмкін. Бұл тұста сала қызметкерлерінің кейбірі жаңа жылда жұмыс орнында қарсы алады. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Еркебұлан Смадияров сабақтайды. Ал құтқару қызметі. Айтқан ойынша. Дәрчен отыр. Все жақсы. Шықты. Бүгін өртке қарсы қызметтің жедел басқару орталығына қоңырау жиі түсіп жатыр. Бұл төтеншеліктер үшін үйреншікті жағдай. Олар сол себептен де алдын ала тас түйін дайын отыр. Байланыс орталығына жауапты Асхат Қыдыров жаңа жылды жұмыс орнында қарсы алады. Азаматтық қорғаныс қалғып кетуді қаламайтын шаруа. Қайткенде де уақытпен санаспай еңбек етуге тура келеді дейді ол. Жаңа жыл күні біз жұмыста қарсылаймыз. Гарнизон бойынша где-то шамамен 160-170 адамның төңірегінде адам түседі, яғни 50-60 техника жұмылдырылады осы күнге. 19 жылдан бері қызмет етіп жатқаннан кейін бұл бізге үйреншік жағдай. Кейіпкеріміздің отбасы мен туыстары оның жұмыс тәртібіне әбден үйренген. Сәйкесінше түсіністік танытып, әрдайым қолдау көрсетіп тұрады екен. Асхат Қыдыров бейнебайланыс арқылы оларды жаңа жыл мерекесімен құттықтап, ақжарма тілегін арнады. Свет, сәлем. Сәлем, сәлем. Ал, жаңа жылыңмен құттықтап жіберейін деп хабарласып отқам. Жаңа жылымыз келе жатқан құтты болсын. Отбасымыз аман, балаларымыз аман, ата-анамыз аман болсын. Келер жыл бізге үлкен табыстар алып келсін, жақсылық алып келсін. Үйдегілерге сәлем айт. Тәртіп сақшылары да күшейтілген режимде қызмет атқарып жатыр. Соның ішінде жедел тергеу топтарына жүктелген міндет ауыр. Дежурная часть, СОК-2, следователь Бимагамбетова, оперуполномоченный Муканов, криминалист Искендирова, кинолог Бреусов, водитель Рахметов, дежурная часть, на выезд. Аға криминалист Қолғанат Аққұнанов бүгінде жедел топпен бірге қылмыстық істерге қатысты тергеу жұмыстарын жүргізуде. Айтуынша, тәулігіне 10 шақты шақырту түседі екен. Өз тәжірибесінде ұрлық пен алаяқтық деректері көп кездескен. Жаңа жыл мерекесінде ол тәуліктік кезекшілікке түсіп отыр. Ішкі істер органында көбінесе мейрамдар бәріміз жұмыс тауып, туысқандарым үйренді, мейрамдар сондай нелерде мен жұмыс тауатынмын. План ондай құрған жоқпыз. Темірдей тәртіп жаңа жылды отбасымен бірге қарсы алуға тосқауыл болып тұр. Әйткенмен онлайн тойлауға ешкім бүгін бұл алмайды. Қайсыңдар? Сәлем. Ал жаңалықтар құтты болсын. Күшейтілген жұмыс режимі 4 қаңтарға дейін жалғасады. Қоғамдық тәртіпті қадағалауға полиция қызметкерлерімен қатар ұлттық гвардия жауынгерлері де жұмылдырылған. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, хабар 24.